Оған дәлел болатын жаңа Құрандағы Нух сүресінің 10-шы, 11-шы, 12-шы аяты ма, сол жерде келеді. Жаңағы аяты калиманы біздер алдыңғы сабақтарымызда да айтқан болатынбыз. Ол жерде не дейді? Ауду биллахи минашайтанир раджим. Фахул тустагфиру роббакум иннаху кана ғаффара деген аят. Яғни Нух қауымына айтып отыр. Нух алейхиссаламның сөзі енді бұны біздерге Алла Тағала не үшін бұл Нух алейхиссаламның болған оқиғасын, Нух қауымын жер суға ғарқ қылғанының бәрін айтудағы мақсаты не? Мақсаты сол қателіктерді біз істемеуіміз керек. Және де сол қателіктерге, сондай қателіктерге жолығып атсақ, сол жерде осы Нух қауымына айтылып, Нух қауымы пайдаланбаған насихатты біз пайдалануымыз керек. Нух қауымы ол калиманы пайдаланамады. Бірақ Нух алейхиссаламның Нух сүресінің 10-шы, 11-шы, 12-шы аятында Алла Тағала Нух өзінің қауымына осы сөзді ұсынған еді. Олар Аллаға ортақ қосқанынан белсіздікке ұшырады. Белсіз болып қалды, әйелдері бедеу болып қалды. Одан кейін барып, сулар тартылып кетті. Ағаштар қурап, өзендер тартылып кетті. Малдарының бәрі қырылып қалды. Не үшін? Соның бәрі күнә үшін, соның бәрі. Сол қателіктер күнә үшін болған екен. Міне сол күнәдан Алла шығарғысы келді. Алла Тағала сол жерде сол Нух алейхиссаламның сөзін тыңдап, соған сол жердегі осы аяттарды пайдаланған кезде олар құтылатын еді. Оларға Алла Тағала сол кеңшілік жасаған еді. Ол кеңшіліктен олар пайдаланамай қалды. Енді бұны пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи вассаламның үмметі сіздер мен біздер пайдалануымыз керек өмірімізде. Сол жерде қараңыз. Фахул тустагфиру роббакум иннаху кана ғаффар дейді. Мен ол қауымға айттым дейді Нух алейхиссалам. Айттым дейді. Ей, Раббыларыңнан кешірім сұраңдар. Шындығында ол өте кешірімді, өте мейірімді деп айттым дейді. Өте мейірімді деп айттым дейді. Қараңыз, бірінші ол астагфирулла деген сөз адамның күнәсін кешіруге Раббымыздың кеңшілігін алып келеді екен ғой. Өйткені ол кешірімді, мейірімді зат екен ол. Екінші аят не дейді? Юрсилис сама алейкум мидрора дейді. Егер сендер сол кешірімді сұрайтын болсаңдар, Алла Тағала сендерге нөсерлеп тұрып жамырап келеді дейді. Олар құрғақшылыққа жолығып тұрған қауым еді. Құрғақшылық жаңағы сол суға мұқтаж болып тұрған еді. Енді тек қана Раббыларынан кешірім сұрасам, ана нығметтің бәрін берейін деп тұрған еді Алла Тағала оларға. Бірақ оны пайдаланамады. Кешірім сұрамады, ғарқ болды ғой. Сосын кейін Алла Тағала не дейді? Одан кейін айта. Уайум дидкум би амвали ва банина ва яджаал лахум джаннати ва яджаал лахум анхара дейді. Алла Тағала оларды бала шағамен қуаттайды дейді. Жаңа белсіздіктен арылтады дейді. Мал дүниемен қуаттайды дейді. Және де анхарлар, өзендер ағызып, жәндегі жәннаттар, яғни бау бақшалар шығарып береді дейді. Қараңыз. Мынау бір Құдайдан кешірім сұрауда астағфируллаху лазим, астағфируллаху лазим дегенмен адам баласы бес нығметтің үстінде болады екен. Бірінші, Алла Тағала оның күнәсін кешіреді. Екінші, Алла Тағала оны егер бала шағасы жоқ болса бала шағамен қуаттайды. Үшінші, оны мал дүниемен, малмен қамтамасыз етеді. Одан кейін барып мол жаңбыр алып келеді, жаңбыр жаудырады. Жәндегі жаңбыр жауғаннан кейін анхарлар, өзендер ағып, бау бақшалар шығарып береді екен ғой, қараңыз. Міне осындай астағфируллах деген Құдайдан кешірім сұрауда біздер өзімізге Құдайдың алдындағы үлкен осындай нығметтерді өзімізге уәжіп қылып алуға мүмкіншілігіміз бар екен да. Көп айту керек астағфируллаху лазимді. Астағфируллаху лазим ва ла хаула ва ла қуата илля биллахил алийил азим. Алла Тағаладан кешірім сұраймын, оған тәубе етемін. Астағфируллаху ва тубу илейк ва ла хаула ва ла қуата илля биллах. Бүкіл күш қуат оған тән. Бүкіл күш қуатқа ие Аллах.